Alo, assalomu alaykum. Sizge bir suraqtar bar edi, no jelde alumettik jellerde körüp jürgen no muftiyat masap jönde jana no bizdin muftiyatta no jelde körgen go 2019 jılı 14-nji akпанда janaqday bir jiyin bolgan eken. O jerde janağa bizdin bas muftiyat Serpbay Qajı janaqday patvalar şartta biraz ne nau poizda jana namaz oqıtın orın uşaqta namaz oqıtın orındar sosun tağda qanday suraqtar tuğındağan bu jerde tırnaq boyauğa şeyin jana şaş boyauğa sondaylardın nau nelerde talqılapta jana sonday patvalar aytılıpta. Sonday jağına men sizge sorup koyayın dedim. Bu jaqtan javap berseniz. Tağda sosun ayta keterim, no kazirge osu indetten köp kisiler köz jumup jatır, ya. Son bir nesine özünün bir tuus nemizge janağı janazasına barıp, sol kezde men janağı janazasına katışkan kezde namazında turgan günde imam geldi. İmam kelgen kezde janaqday namazdı bastap ketti, bırak da men o jerde biraz baykagandım, o kisinin janaqday jamaattan daretteriniz tolup ba dep sonday suralınbadı bu jerde. Men soğanda sizden sol jağına sorayın degen. Jarayden bulay sonda tırnak koyup oturup ne patva şıkırıptı? Sonu talqılaba jatırdı bu jerde. Sonu zandastırıp atır ma sonda endi otırdı. Endi bu jerde mınandai qatelik bolup atır. Sonu talqılap atır. Basqa jumıs joq tarzda da son. Ya bizdin el bilip tarapnan jalpı biz ulttık özimizdin baq-bağdarımız jolumuz joq elimizde. Jalpı özimizdin mına ulttı qalay jetildiru kerek, biz ult bolup turu üçin ne kerek degen әр өзінің бір әр елдерінің өзінің бір міндетті түрде өзінің жобасы болу керек та, бұлай қабылдаған. Яғни жақсы болу керек, ата заңы болу керек. Сондай ата заңымыз жетім мүгедек қалып қазақ халқына, бұл енді кезінде бұл қолайлы болды, себебі біз әлемге жалғануымыз керек, тезірек болса біз әлемді қалай қызықтыруымыз керек, өзімізге назар аударуымыз керек деген сияқты сондай саясат ұстанғанша, бірақ қазіргі заңда осының бәрін орны көрініп тұр. Бұл жағдайда не енді? Ол сол кезде айтты, мемлекет діннен бөлек деді. Біз зайырлы мемлекетпіз, яғни зайыр деген ішкі құпия сыр бар. Ол мемлекеттің ішінде ол зайыр деген ол мемлекет ұғымға кірмейді. Сенің мысалы өзің зайырың бар, ол ішкі сыр қасиетің, оны былай демен көрінбейді, ол белгілі бір алланың хикметімен сондай білінетін. Әр адамның сол сияқты әрбір нәрсенің өзінің бірі сондай зайыр болады да. Тіптен мынау тұрған бір сәулет, мынау үйлерін бір сәулет салсам, оның да бір зайыры бар. Оны не мақсатпен салынды, оның қандай бір нені әнмен айтып тұр, яғни смысл дейді ғой, оны қандай ой беріп тұрды, соны зайыр деп атайды да. Ол бірақ енді соны айтады, біз енді сондай мемлекет болдық та, біз діннен мемлекет бөлеміз деген арнау осындай пәтуа шығарсаң шығарды сөйтіп отыр. Бірақ соның ішінен таңдап, масқапты таңдап алып, өзіне қызметке құқық қойып қойды мемлекет. Билік. Мен өзіне қызметке құқық қойды, енді масқап арқылы, яғни өзінің заңдарын қорғап отырудың артында әбілістің адамы болды. Масқап бар. Енді мынандай жағдай. Жалпы масқап дегенді мен енді бір айтқанда, бұл масқап деген тура жолға, тіке жолға жалғану, яғни бағыт, бұл жол емес. Яғни әр адам бұл кезінде осындай болғанда жиынтық, бүкіл дүниенің бәрі жинап сол жиынтық болса, исламның осы араб мемлекеттерінің сол бағыт болып деген сосын бар, ол сол масхабтан барып тарихат пайда болады. Тарих біз әйтпесе біз енді масхабсыз қаяқтан, яғни сен намаз оқудың барлық үлгілерін осы бүкіл пайғамбарымыздың ізгі өсиеттерменен бұрынғы әулие әмбиелерін салған зерттен оның бәрін біз меңгеруіміз керек. Сондықтан ол неде тұр? Оның барлық жиынтығы сахабалық жол дейді, алланың елшісінің қасында сахабалық елшілердің үйреткені, яғни ол сол масхабтың өзі болды да, сонан барып тағы да төртеуі пайда болды.
Көрдің ба, бұның бір негізі осында қиындық осында тұр. Ол енді масхаб жол дейтін болсақ, төрт жол пайда болады. Жол деген алған затқа біреу. Құс жолынан басқа жол жоқ жаратылысқа, әлемге. Осындай жағдайда енді қазір не пайда болады? Масхаб енді ол ана өздерін ғұламалар деп айтады, яғни бұлар иманды ақыл иелері. Аналар. Енді осылар тек анау жан шығарып беру керек, демек, мынау тұнақ бояуға болмайды дейтін болса, үкімет соны барып тұрмақ бояуы масхаб шығарды, енді сендер тұнақ боямайсыңдар деп, енді аналар жабылсын десе, масхаб пәлеуірі жабылсын деп, әне жерде намаз оқу енді пойыздарды болсын десе, соған үкімет соған бейімделу керек. Осы дұрыс емес. Ең қателік бұл жерде тұр. Иман деген Аллаға жалғыз жол табуда тұр. Иман деген қоғамды осылай өзгертуде тұр. Бізге тек мына көрдің ба, бұл жерде намаз деген иман болып тұр да. Егер де сондай намаз оқитын жерлер болса, масхабат пәтуа шығарса, ол енді қазақ дейді ме? Жоқ, әр адам бұны иманмен табу керек. Міне ол сен ал христиандар намаз оқымайды. Сонда ол пойызда христиандар да жүреді ғой. Ол пойызда басқа ұлттар да жүреді. Олар да буддистер жүреді, Қытайда жүреді. Біз не істеуіміз керек? Әлем ислам бірлігі деген сенімменен, бұныменен басқа барлықта ешқашанда ислам бір-біріне қосылды. Мынау әлем исламға қосылмайды. Иман арқылы қосылады. Сондықтан бұл жерде не болу керек? Бұл жерде әр нәрсенің иманға қайшы емес жағы қаралу керек та. Міне иман. Егер де менің пойыздағы намаз оқымағаным, немесе мен пойызда әйтеуір қысылып қымтырылып өзім деп баратын, оған мен имамымды бұзбайтын болсам, неге оған пойызға арнау намаз оқитын орын қою керек? Мен оның иманымды бұзбайтын болсам, мен иманым оған қайшы келмейтін болса, мен сәулетте тұрып неге намаз оқуым керек? Оған ол иман туралы. Иман деген не ол? Малды қуат қой ол. Мен қуатыма егер де сол иманым жоғалтпайтын болсам, немесе сол амалдан адамға иман қосылмайтын болса, оны заңменен заңдастырып, оны тықпалы отағы. Пойыздан намаз оқығаннан сенің иманың артып кететін болса, ондай жазы болған иман атпайды ешқашанда. Ешқандай Құранда жоқ сенің намаз оқығаннан сенің иманың неғаттан артып кетеді деген. Енді тырнақ бояу боямау туралы бұл заңмен неғыл оның бәрі мүлде дұрыс емес нәрсе. Бұл жерде қандай болу керек? Бұл жерде айтып кетейін деген маған. Бұл жерде міне осындай тақырыптар талқылағанша жаңағы мынау бұрын алдымызда өткен мынау құрбан айтында міне мал шалу міне барлығы соларды енді талқылаған оларға қазір талқылау қазір ата дәстүрін меңгеріп талқылату керек. Иман талқылау керек та. Енді қазір қара сен анау әр адамға сен анау қылды, сен зорлап, сен ана тырнақты бояуыңа болмайды, оны айтып, оған болмайды, дінде зорлық болмайды. Бұл жерде неге? Бұл жерде ана сен тырнақ бояғаннан арам жейсің. Соны ескерту керек. Ал егер де сен соған дегің келмейді ме, әрі қарай жалғастыра бер. Бұл жерде не болу керек? Бұл жерде ғылым болу керек. Тырнақ өсіргеннен адамда қандай рухани зиянық болады? Міне қазір өзіңе адам тәнге қандай жүрсед, бауырына қандай әсері болады, сенің ассазаның қасірі осыны мемлекет деңгейде айту керек. Сен тырнақ өсіргеннен мынандай болды. Ал сенен мейлі сен 100 тырнағыңды өсіргеннен себебі мен тозақта үшін адамдар жататын деген. Бұл жерде әділдік болу керек. Қажет па? Сен жасай бер деген. Ескерту керек, айту керек, ертең солар не істейді? Сонан өздері ауруға ұшырайды, өздері қиналады, осылай осындай сөйтіп барып ол сөйтіп өз иманға келеді. Біз осылай керек, өз қазір осыны ашықтан осылай айту керек. Әрбір істің иманының бұзатын нәрселерді біз ашықтан ашық айту керек. Тіптен қазіргі осы батқан масхабшылардың өзі мұна иманға 100% қарсы мына бүкіл десін. Ол не мына? Сендердік мына Құранда, Құранға аштан қарсы. Қабірдегілерін тастаған кәпірлдей болмаңдар деген. Қабірдегін тастаған кәпірін. Осы 6-шы аят, 10-шы аятта олар мүлде ескермейді де, қазір бар сен әруаққа деген ол серік қосу ғана оқу деп халықты азғырады. Яғни масхабты ол жек көрінішті қылуға жұмыс қызмет жасапватыр. Толығынан айтылмайды Құран. Иә, Құранды толық біріншісінің оның неге? Құран бір аятын мойындайды, бір аятын мойындамайды. Осының бәрі не? Өздерінің иманының әлсіздігі. Ол енді олар өздерінің иман дегенін Құранмен дәлелдеу керек қой. Сонымен бірге қазір
50 жылда, 50 жаңа жылда қазан дейді. Алланың елшісін де айырып кен. 100 жылда атау сөздерінің ұғым өзгеріп отырады деген. Бұрынғы қостан 100 жыл бұрынғы масхаб деген ұғым, қазіргі масхаб ұғымымен мүлде бөлек. Міне осында бұрынғы масхабтың ұғымын алғанда, намаз оқу дегенде қазіргі масхаб, қазіргі масхаб міне, масхаб болу керек. Біздің масхабымыз қазіргі барлығын қамту керек. Осы өмірдегі барлық тұрған нәрселердің бәрін қамту керек. İmam тұрғысында қамту керек. Енді елбасы, мына президентіміз айтады, анау Маңғыстау жақта, мынаны таслақтырып, жаңа не теңіз мысығын төлен дейді ғой. Соған не қылып болған заң шығару керек балдарына. Осының бәрі неде имамсыздықтан пайда болып отыр да. Себебі бізден көріп, мына орыс өзге ұлттар иманды көп жағына. Мына иманның, енді иманды біз не тек намаз оқыған дәрекке байлап қоймауымыз керек. Ирванның сан саласы бар. Бұл өмірдегі. Мысалы, жан жануарларға көз қарастым, бізден көрі қазір орыстар иман. Исламда қанша мысықтар көбейіп кетті. Мен не істеймін бұларды деп жүрген кезде, мен тіптен ақша төлеп біреуге бақтырам деген ой болды. Мына обал ғой деген. Иман ғой. Сөйтіп қоясам бір, орыстар өздері ашып қойыпты. Қараш мінекей. Біздің қанша солар келіп өздері кеп алып келді. Ақша төлеймін десем алмаймын дейді. Жоқ керек жоқ дейді. Көрінді ол иман емес пе? Осындар иман ғой. Бұна жан жануарлығы қадірлі, табиғатты қадірлі. Біздің қазір имансыз кімдер? Ақшаға сатылған, атылған, арын сатқан біздің мынау кәсіпкерлер. Олар тау тасты бұзып, бәрі өзінің кәсіп үшін ағаштың бәрін қиратып, қалайда ақша табуын. Ол имансыздық. Осы айтылу керек. Имансыздықпен тапқан ақшаң сен өзі бұйыртпайды саған, алғаны өзіне осы балдарыңа, ұрпақтарыңа ертең зиян тиеді. Міне қазіргі осы мына масхабтың өзінде сын керек. Егер де масхаб деген енді бұл қазіргі олардың ұстаған ол масхаб емес. Масхаб бізде ата жолында. Бірақ біздің өзіміз ата жолында біз әлі иманымыз жетілмеген. Бізге көмек, көп көмек керек, көп көмек қандай керек? Бізге сол мына отырған намаз оқымайтын түңілген мешіттен немесе мынау алсаң анау кезінде ата жол депті анау шіркілдетіп апарат жирақтың басына шіркілдетіп алып бірден болса сен әулие әмбиелердің басына болсаң болды иманды болып кетесің деп осындай халықты дәретсіздерді осылар ақша жинап алып деп ақшасын дие қылды сонан бар ата жолдан түңіліп кетті бүйткен ата жол құрсын деп иә күмәнденіп кетті ғой күмән кіріп кетті соның бір сенсің ғой енді осындай осының бәрін біз енді қайтадан түзеуіміз керек ол ата жол деген ол емес масхаб деген ол емес деп мен неге айтып отырмын ата жолы да ол емес бұрынғы деген ол тек қана бір ғана амалын артта соңын білдірдік шариғат бүкіл несі қалды ата жолы енді ғана қалыптасты масхаб толық масхаб бізде бар егер де бізде толық масхаб болмайтын болса біз маңдай өзімен жалғанбас едік себебі біздегі әрбір қарап отырсаң келгені олар пайғамбардың сүннетінді оқымағандар олар кәдімгі құранды ешқандай арабша оқымағандар Құранның өзін қазақша оқып, түс көріп арқылы түк білмейді деген шариғаттан қалар жоқ адамдар қазір ана отырған имамдардан әлдеқайда мәсхабтық білімі жоғары. Себебі неге? Онда мына рабылық белгі бар. Мысалы, кез келген нәрсе мынаған қандай пәтуа берді екен біздің имамдарымыз деп тұрмайсың ғой. Мысалы, кез келген оның секундтық дәрежесінде бір нәрсеге бір сондай бір жағдай кездесіп қалған кезде қайнар зата белгі береді. Сол жақ шегеден берсе ол қандай дұрыс нәрсе болса да сен істемейсің оны кейіннен түсінесің мынаның артында имансыздық тұр екен ғой мен мынаны істесем деп кез келген бір жаңағы не айтсаң оңыс болса дұрыс деп оң жақтан шегеленбеу керек әркім өзінің сондай құдай мен рабының есімдерімен рабының есімдері дейді оны әр әулиенің аттары осы ол ат емес есімге айналған рабының есімдерімен белгісі болады деген белгі арқылы жүріп қазір қандай дәрежеге жетті бұл енді бұрын біздің ата бабаларымыз не қазір кітапты оқымаған сен құранды оқымаған бірақ құран біздің өзімізде тұр ғой құран біздің бүкіл немізді құдай үйретті рабының білімі бәрін ішіне еді осындай біз ең әлемдегі ең жоғарғы иманды халық болдық қой ол жерде қандай неге алла тағала қалай сынақ қылды мынау төмен бізден төмен діл төмен имандары төмен олардың имандық қуаты
Осында елдердің бәрі мына білімді деп бізден асып кетті. Біз соңғын білімден асып кетті. Европа деген білімді жұрт деп қашақармадырдым. Бірақ олар да айуандықтан асқан жоқ деп. Сол бізден бәрі асып кетті. Тіптен мына кеше ғана ол бежеттің жаңағы мынау жәндік жеп жүрген бақашаян жейтін Қытайдың өзі бізден асып кетті білімді. Бірақ сол білімдердің бәрі өзіне қарама-қарсы қызметке тұрып коронавирус деген қолдан жасатты, оны Құдай алды да енді соны бейімдеп жіберді. Міне басқаруға алып алды. Коронавирус білім арқылы қолдан жасалды. Бұл коронавирус қолдан жасалған елдің әлемді қысқарту үшін. Сөйтіп оны енді сол жасайтын адам жасаған адамдардың өзін қысқарту үшін Алла Тағала қарсы қойды. Міне Алланың әділдігі оған сондай олар міне интернетпенен басқарамыз деп еді. Жансыз болып еді. Алла Тағала оған өзінің несін қуатын қосты, өз басқару болды. Ол енді қазір қазақ арқылы бейнеленіп жатыр. Осындай жағдайда енді қазақ халқы білімді меңгеретін орыспен сынаққан өзін біз ешқашан да біз мына меңгере алмайтын деп білімді. Біз моңғолдан да төмен болып тұрар еді да. Жан жаққа қазым мінекей орыс алып қыздарымызға дейін оқыды. Қыздар оқу керек еді әйелдеріміз. Әйелдеріміз білімді алдық. Бірақ біз ана иман жағын тастап кеттік та, біз қазір енді кез келген білімді сіңіріп жатырмыз. Айналып келгенде кейінгі қазір біз абайымызды шәкәрім ясауи отырып, абай шәкәрім мәшһүр жүсіптерді түсінбейтін болдық. Түсінбейміз. Енді қазіргі білімдінің мақтанышы, мен бірдеме жасап, сіз не жазып отырсыз, мен түсінбеймін дейді. Оның сенімі деген керемет, ол барлық білімді меңгерген. Енді оған сен онда әуел сен абайың шәкәрін түсініп алсайшы десең, сонда айтады, онда оның қандай қатысы бар дейді. Сонда оның ақылы абай шәкәрімді түсінуге иманы жетпей тұрғаннан кейін, ол қалай бүгінгі заман сол абай шәкәрім аталарымыздан мәшһүр жолын туындаған біздің білімімізді қайдан түсінеді жаздырып жатқан бізге. Енді қазір ол оңғы емес, ол тіптен енді жоғарылады ғой білім деген. Осылай кете береді. Ертең біздің ұрпақтарымыз бізден де жоғары болады. Бірақ оларға не болу керек? Имансыз ертең олар біздің айтқанымызды түсінбейді. Ол біздің айтқанымызды түсінбейді. Бұлар не айтып кетті деп. Осылай біріне бірі жалғаны керек. Алланың жібі деген осы мінекей. Осындай жағдайда қазір бізге не керек? Бізге қазір иман менен сенімнің арасын ажыратып халыққа көрсетуіміз керек. Қайта-қайта осы мына қай нәрсенің қай амалдан сен иманыңа пайда бар ма, иманыңа зиян бола ма деген сияқты нәрселерді біз енді өзіміз Құдайдан сұрап меңгеруді түсіндіруіміз керек халыққа. Қалай оны меңгеруге болады деп. Дұрыстап. Енді қазіргі қарап отырсаң енді имансыздық неден тұр енді? Бұл жерде адам бірінші ібіліс білім арқылы бізді азғырды. Осындай бәрімізге мына қазір мына білімділер өзінің біліміне сенеді. Байлар өзінің ақшасына сенеді. Анау діннен Құран жаттап алғандар өзінің осы ғұламалығына сенеді. Мен Құран жаттап алдым деп. Мен қаримын дейді. Көбісі сол арқылы атаққа байланып қалғанда, мен дейді енді мынау мешітті болып көрдің бе, жас бала болса да маған деген ба атақты беріп қойдың ғой имам деген деп. Осындай неше түрлі сенімменен кетті. Әйелдердің бәрі қарасын білімді, олар белгілі неден оқып алған, интернеттен оқыған соң білімге сенеді. Бірақ ол енді оның бәрі терістелген, ол сенің иманыңа зиян, сенің адамдығыңа зиян деген, яғни жан өспегеннен кейін осылай кете береді да, енді қазір осында бізде қаншама түрлі сенім бар. Қазір бізде жалпы енді жалпы сенім дегеннің өзі 101 қазақта бар. Мына біз дұға оқыған кезде 101-ті қатерден сақта дейді. 101 түрлі сенім бар. Барлық нәрсенің өлшеуі бар. Өлшеуіміз нәрсе жоқ. Иман 49 мен 9. Енді екеуін қосып көрші 40 иманның екеуінің қатынын. 28 Құран артында 58 көр, бар қуат, иман қуат көрініп тұр. 58 8 мен 5-ті қоссаң 13. Яғни қазақта ғана сәнилаптер 13 мен саналады. Осындай өзінің есептік жүйесі бар, бірақ оны имандылар ғана түсінеді да, ал жалпы айтқан мына кісіні айтып отыр дейді. Сенімнің осындай 101 түрі бар. Оның бәрі қатер. Сенім егер де иманға негізделмейтін болса, сенім иманды қорғап, сенім иманның жолдасы болсын дейді ғой.
Сенім деген сен. Сондықтан Мұхаммед пайғамбарымызды Алланың елшісі әмин деген. Сенімді. Сенімді болғасын елші болдыр ғой. Елші деген сенімді деген сөз. Екінің бірі барлық адамзатқа елшілік қасиет беріп қойған. Бірақ оны ондай сенімділікке жету ол мыңның бірінен кіреме, жүз мыңның бірінен кіреме. Осындай дәрежеден әмин сенімділік. Яғни бірақ сойтады ғой. Сен адам біз болмысымыздың бәрі тұрған сеніміз біз. Алланың сеніміміз жаратқан. Енді біздің иманымыз жолдас болу керек. Ол ғайып. Ол Алланың өзінің беретініз. Иманымыз жолдас. Біздің ішіміздегі меніміздің көлеңкесі иман жолдас болады. Кітап берілгендер дейді. Кітаптары оң жағынан берілгендердің нұрлары оң жағында алдында жүгіреді дейді иманы. Неге оң жағында алдында? Оң жағында 9, алдында 49. Міне. Осы Құранда ашқан нәрсе деп кеткен. Сондықтан қазіргі халыққа сенім мен иманның ерекшелігін түсіндіру керек. Иман деген ол біздің мына дін мастапшыларымыз айтқан емес. Ол иман деген сендер намаз оқи салып иман келді. Бұлар қазір мына сәмілетте, жаныйде намаз оқып, сонда оларға намаз оқсаң ол иман келеді деп отыр да. Сол баяғы оғынға байланып қалады, иман келдіріп деп. Ең соң Құранда қайта-қайта ескерткен. Сендер жердің бетін кезіңдер деген. Сенің қалған белгілер бар деген бұрынғылардан. Ол белгілер не? Сол бұрынғы киелі орындар бар. Бұрынғы бел соңын соларды біз тірілтуіміз керек. Енді иман тіріге берді. Біз мына өліге иман бердейміз ғой. Өліге иман бердің өліні тірілтуге біз. Соны сұрайды. Е, Алла тағала өлі. Өлі тірілмей, өлі тірілген кезде иман қайналады. Міне сол жолдас болады. Әр уақыт сенің жолдасың. Тірілген кезде ол иман. Әр уақыт дегенің өзі иман қуатымен байланысты. Тікелей иман қуатымен байланысты. Біз осының бәрін жоғалтып алғанбыз да. Мінекей. Осыны жоғалтып алған енді қазір осындай бір қарама қайшы пікірлер туып жатыр. Осыдан кейін кім жаман, әлем жаман, кім жаман, ата жол деген жаман, кім жаман, осы қазақ жаман бұның деген, бұлар деген азғындаған сенің ата бабаларың, осы біздің әулиелеріміз болмаса, біздердің батырларымыз болса, аналарымыз болмаса, осы бұлатырған соны айтып отқандар қайықтан пайда болып аспаннан түсті ма? Қалай ол қазақ болып біз жаралды? Осы қан мен тер мен осыншама Алла тағала жерді бекерден бекер аз халыққа беріп қойды ма? Не деген ақымақтар екен, неге ойланбайды? Осының бәрі біздің иманымыздың нәтижесінде берген жоқ қой. Соны қазіргі бізде мына мұфтияттар, молдалар соны айту керек қой. Соны айтпай отыр ғой қазіргі. Айта алмайды, себебі өздерінде иман жоқ оларда. Соны айтпай. Иман жоқ. Енді жаңа айтып отырсың, жерлеу туралы айтып отырсың. Жерлеудің де мәнісі, мағынасы қазір өзгеріп кетті. Қазір жастар анау біреу арақ ішіп өлген, біреу асылып өлген, біреу басқаша бәрін қатар қабаттап жерлеп жатыр. Оның қасында бұрын 100 жыл бұрын жерленген аталарымыз жатыр. 50 жылда, 50 жаңа 100 жылда қан бізде жер жетпейтіндер бәрі бір жерге тықпалап жатыр. Бір, екіншіден қазір мінекей мынау имансыздық алып та сенің де атыңды қазақшала деп оп ептерді алып тастады да Алла тағаланың бізге иман қуатын орыстармен жалғаудың дәрежесі ғой. Яғни бұл жақсылық. Ол Алланың ғылымы, Құдайдың ғой. Осылай бізге жау айтпесе біз ешқашан да атымызды оп еп деп жазбас едік та. Қазақ өзінше мемлекетті болған кезде орыссыз біз оп еп деп жазбас едік. Соның бәрін алып тастады да қазір соның балдарына жем болып жатыр. Бірақ тыңдамайды. Латын таңбасы деген біз латын таңбасымен ешқандай біз әдебиетіміз мәдениетіміз көркейіп көктеген жоқ болған жоқ тарихта. Латын таңбасы болған кезде сөзі қарама қайшылықтар бар, аштық болды сол кезде. Сынақтар болды латын таңбасын алған кезде. Енді келіп қазір біз бүкіл мәдениетіміз, әдебиетіміз, біліміміз осы кириллица ол кирилл жазбасымен қалыптасқан кезде енді келіп оның бәрін біз латын таңбасын осының бәрі имансыздық. Неге? Бұл жерде не жоқ? Бұл жерде мына кекшілдік сен орыстан бөлінемін деген ол Абай атамыздың иманғұл деген үшкілі бар. Адам махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй ол ананы жаннан тәтті деген да. Ол Алла деген не ол? Ол Алла деген бүкіл қозғалыс. Адамзаттың бәрін сүй бауырым деп. Енді сол адамзаттың бәрін қазіргі осы мынау біз ана орыс жаман, анау жаман деп қысқартқанның өзі біз махаббат иман күнін жоғалтып алдық. Бір күні жоқ. Кекшілдік. Алып та өзің мынау мынау деген алып та жаңағы бұл латын таңбасын деген біз латын еліне жалған біз айналып келгенде тағы өзіміздің мынау өзіміздің бұрынғы
атабам аруақтарына олар таңбамен жалғанды деп осының бәрін үздік мінекей. Осының бәрі неден пайда? Осының бәрі имансыздықтан пайда болып отыр. Мінекей әбіліс әр адамның белгілі бір есім ұстайды кемті осал жерін. Осал жерін ұстайды да сонан бар сенің иманыңды ұрлайды да отырады. Қанша сен ақша табасың, сен ана объект алып тастадың ба, сол арқылы ана дусан деген жындар арқылы сенің иман қуатың не қуатыр, сенің отбасыңда бәрі сынақ болады, әртүрлі жағдай болады. Сен ана алатын таңбасың болса, сол арқылы сенің көз қуаттарын ұрлап жатыр Алла тағала. Соқыр болады мынаның осындай. Енді кейбіреулердің бәрі қазір жалаңбас жүреді, мына тас бастық деген бұрынғы кезде өмірге келіп сондай Алла тағаланың берген нығметіне балдарын дұрыс тәрбие алмаған, ұрпақтарына қуат қоса алмағандар, ұрпақтары оған қуат қоса алмағандар, солар көбінесе таз болып келеді. Таздардың баласының бәріне өздеріне сынақ болады да. Мына бас. А біз қазір соны мақтан көреміз таз бастықты. Тықырып тұрып тұр. Бұл имансыздық мінекей. Бұл айта берсе соны қазір неге айтып отырмын? Бейіттердің басындың бәрінде қазір қарасам жалаңбас тұрған суреттер бар. Бұның бәрі ертең ескертіледі. Бұның бәрін өткен зиян болады бұның бәрі. Бұның бәрі оның ата-бабаның әруақтарының өзі соған қиналады. Өйткен сол арқылы ана қара жаман қуаттар ертең жалғанамады. Ал коронавирус та ертең сол арқылы тарайтын болады. Міне осыған келіп тұрмын. Енді қазіргі кезде дұрыс мешітке сын айтып отырып айту керек. Осы уақытқа дейін мінекей мына мешіттер арқылы қалып тазарға болатын еді, жұқпайтын еді, соны дәріптеуге болатын, киініп келіп біз намаз, жұма намазын оқуға болатын еді, соның бәрін дұрыстап енді келіп енді қазір анау жалаңбас арқылы Алла тағаланың айтқан қарғысы тағы басталады. Жалаңбас арқылы деген кезде шынында өзі мешітке кіру мүмкін болмай қалады. Е сондай болып тұр ғой өзі. Енді ол ауру енді басталады ғой. Көрдің ба, осындай жағдайда не істеу керек? Бұндай жағдайда біздің намаз оқитын намаз орындарымыз намаз оқу ғой. Зираттардың басын біз қадірлеп ұстауымыз керек. Ең болмаса сол намазымызды жалғастыруымыз керек еді да. Құран сонда Алланың елшісі айтқан кезінде менің үмбеттеріме жердің барлық орындарында намаз оқу орны болады деген. Намаз оқу деген не сөз? Құран оқылған жердің өзі намаз оқу ғой. Біз әулиенбайдың басына бастап біз намазымыз ғой оқитын сол. Дұға тілеп тілейміз ғой міне. Сыйыну деген өзі дұға тілеп тілеу дейді. Белгілі бір келерін дұға оған алады да тек қана мен Аллаға сыйынамын дейді. Ал енді Құранда сен менен сұра деп тұр ғой. Алла тағала. Мен деген нәрсе не десең енді ешқайсысы түсінбейді. Мен деген сендерге сегіз түрді жараттым деген. Ол сенің сегіз түрдің қосындысы мен деген. Адам мені эго дейді. Былайша айтқанда міне осында осындай қателік түр көп. Енді осындай көп сауалдар туындай береді. Мен де өтініш, егер де сол халық арасынан осындай сауалдар болып жатса, сендер жан жақты айтып көріп отырасың, мынау қалай болды? Бізді қарама қарсы осыны халық енді айтып отыр. Тек қана осы айтып отыр арқылы емес, осы сұрақтарды енді ана екінші біз парақша менімізде айтып отырайық, таратып отырайық. Басқа елдегі сол сұрақтар болса, солардың қандай сұрақтар туындады, ата жолына байланысты, жалпы неге байланысты қоғамдағы, біз қоғамның әрбір ісіне баға беріп отыруымыз керек болды, міндеттіміз. Себебі біз қазіргі қазақ халқында ең жалғыз ғана оның өзінде қазір құжат алып алдыңыз, ата заңын мен өмір сүретін, ата дәстүрін ұстанатын, өмірге текті ұрпақтарды келтіруге осындай амал жасап жатқан осы аз ғана біздер бір мыңнан қазір асқан шығар енді негізгі әлеуметтік қауым біздер ғанамыз. Қалғандарының бәрі әлі қарама қайшылықта тұр. Бәрі сеніммен ғана жүр. Иман, иманның сенімен бірлігі бізде ғана. Сырттан қарап жүргендер көп та. Иә, сырттан қарағандар осылай амал болсын. Рахмет аға, сұхбатыңызға. Дегендей.